Жаңа стратегиялық инвестиция тартудың еуропалық қорын құру қажет. Еуропалық кеңес төрағасы Дональд Туск Брюссельде өткен отырыста осындай ұсыныс айтты. Жиынға қатысушылар кеңестің инвестициялық саясаты мен шығыс елдері халқымен жақын болашақтағы қарым-қатынасын да талқылады. Еуропалық орталық банк президенттері Ресейдің қазіргі қаржы жағдайына қатысты сан түрлі пікірлерін де ортаға салып бақты. Ресейде қаржылық жағдайдың нашарлай түскені жақсы жаңалықтың нышаны емес, дағдарыстың кесірі тек Ресей тұрғындары үшін емес, Украина, Еуропа, жалпы әлем елдеріне тиіп кетуі мүмкін.